1943 жылдың қазаны, Киев облысының Чернобыль ауданы, Днепр өзені арқылы өту кезінде кескілескен шайқас басталды. Қызыл әскер жауынгерлері асқан батырлықпен жауға тойтарыс бере отырып, Днепр арқылы өтіп жатыр. Өткелге алғашқылардың бірі болып, 206-шы гвардиялық жеңіл артиллериялық полкының гвардия кіші сержанты Естай Ищанов аяқ басты. Шайқас барысында топ жауынгерлері түгелдей қаза табады. Зеңбіректің жанында жалғыз қалған жаралы Ищанов оқ жаудыруын тоқтатпайды. Кіші сержант Ищанов жаудың үш танкісін, оқ дәрі тиелген жеті автокөлігімен екі батальонға жуық жаяу әскерін жойды. Осы ерлігі үшін 1943 жылдың 17 қазанында Естай Ищановқа Кеңес одағының батыры атағы беріліп, Ленин орденімен алтын жұлдыз медалі қоса тапсырылды. Днепрден соң ержүрек батыр Батыс Буг және Висла өзендеріндегі ұрыстарға қатысты. Сандомир плацдармындағы кескілескен шайқаста ол үш күннің ішінде 50-ден астам гитлершілердің көзін жойып ауыр жарақат алады. 44-ші жылдың қыркүйегінде госпитальда қаза табады.